Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге осындай тәп-тәтті булочкалар пісіреміз. Ал кеттік. Бірінші сүт құямыз, және ол сүтіміз жылы болу керек, жылы температурада болу керек, және де 2 жұмыртқа қосамыз. Міне жұмыртқамыз қосып болғаннан кейін бұларды жақсылап тұрып араластырамыз. Және де бұл жұмыртқаны жақсылап тұрып араластырып болғаннан кейін 2 ас қасықпен шекер саламыз. Шекерімізді араластырып болғаннан кейін 1 шай қасық аштығын саламыз. Және де бөлме температурасындағы майды қосамыз. Ұнымызды қосып, бұны жақсылап тұрып илейміз. Илеп болғаннан кейін қамырыңыз тез көтерілу үшін жылы жерге жылы матаға орап қойсаңыздар, тез ашып қалады. Міне біздің қамырымыз ашып қалды. Бұл кем дегенде 1 сағаттай тұрды. Егер де қамырыңыз қатты көтеріліп кететін болса, қолыңызбен басып кіргізіп қойсаңыз болады. Біз қамырымызды рулеткаға ұқсап жайып алдық. Осындай қылып, және де бұны бірнеше бөліктерге бөліп шығамыз. Осындай бірнеше бөліктерге бөлінген қамырымызды алып, дөңгелектеп пішінге келтіріп қойсаңыздар болады. Дөңгелектенген қамырымызды алып, жаямыз. Мен жайып болған тестама варенье қостым. Және де сіздер әртүрлі джем немесе вареньелар қоссаңыздар болады. Өз қалауларыңыз бойынша. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай, осылай тестамыздың міндетті түрде 2 жағын кесесіздер. Видеода көрсетілгендей тестамыздың 2 жағын алып айқастырып қоямыз. Және де осылай әп-әдемі болып тесто шыға келеді. Тестамызға жұмыртқа жағып алып, 180 градуста 20-25 минутқа қоямыз. Духовкадан шыққан булочкамызды 5 минутқа суытуға қойып қоямыз. Және де бұның өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша бетіне қант ұнтағын сепсеңіздер болады. Видеода көріп тұрғандағыдай, бұл булочкамыз өте жұмсақ әрі дәмді болып шыққан. Назар аударып көңіл бөлгендеріңізге көптен көп рахмет. Осындай булочканы жасап көріңіздер міндетті түрде. Және де менің каналыма тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер.